Жылу беру маусымы басталғалы бері облыс аумағында 73 өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан 4 адам қаза тапты. Өрт қауіпсіздігі саласындағы заңнама талаптарының сақталуын тексеру мақсатында өңірде жатақхана жедел алдын алу шарасы өтті. Жедел алдын алу шарасы аясында 20 мобильді топ құрылды. Оған төтенше жағдай қызметінің мамандары, полицейлер, жергілікті атқарушы органдар мен волонтерлік ұйымдардың өкілдерінен 120-ға жуық адам енгізілген. Іс-шара өткізген кезде 40-тан астам жатақхана тексерілді. Тексеріс барысында 120-дан астам өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзу фактілері тіркелді. Олар әкімшілік жауапкерлікке тартылмайды, бірақ олармен профилактикалық іс-шаралар жүргізіледі. Облыс орталығындағы жеке меншік үйлерді аралау кезінде қызметкерлер автономды көміртегі тотығын анықтайтын 47 және түтіннен дабыл беретін датчик орнатты. Бұдан бөлек жылыту пеші бар тұрғын үйлерде 37 мұржа тазартылды. Датчики дыма устанавливаются. Түтінді анықтайтын датчиктер пеші жоқ үйлерде орнатылады. Көміртегі тотығы ерте анықтау датчиктері қатты немесе сұйық отынмен автономды жылытылатын баспаналарда, жекеменшік үйлерде орнатылады. Біз халықтың әлеуметтік осал топтарына көп көңіл бөреміз. Олар мүмкіндігі шектеулі жандар, көп балалы отбасылар, зейнеткерлер, сондай жалғыз тұратын адамдар. Тұрғындарға үгіт-насихат мазмұндағы жаднамалар таратылды. Онда өрт қауіпсіздігінің негізгі ережелері және тілсіз жау орын ала қалған кезде қандай әрекеттер жасау керектігі көрсетілген. Самал Ысқақова, Қайырбек Төлегенов, Әлішер Шакубаев, Көкше, ақпарат.